Бүгін сіздерге осындай өте дәмді қатпарлы қытырлақ самсаның жасалу жолын ұсынамын. Өте дәмді, дайындап көріңіздер. Міне пісіп шыққаннан кейін осындай қытырлақ және өте дәмді болып шығады. Ең алдымен бізге 500 мл бөлме температурасындағы су, оған шым-шым тұзымызды салып араластырамыз да, бірден ұнымызды саламыз. Осылай біртіндеп сала отырып, қаттылау келген қамыр илейміз. Қамырымызды 1 сағат мөлшерінде тындырып қоямыз. Арасында 2-3 рет басып жібереміз. Осындай қамырымыз тегіс болғанша басып тындырып аламыз. Осылай 4 бөлікке бөліп, әбден иін қандырып, домалақ бөліктерге бөлеміз. Менде 4 бөлік шықты. Бұдан бізде 2 орама шығады. Енді қамырымызды жаю үшін бізге 50 грамм ұн және 50 грамм жүгері крахмалы қажет. Бұл крахмал жаңағы біздің қамырымызды қатпарлы етіп қытырлақ дәм береді. Майымызды осындай водяная баняда, яғни су буында ертіп аламыз. Қамырымызды жайған соң, шеттер қалың болып кетсе, осылай кішкене оқтаумен басып жүресіздер жұқалап. Осылай барлық бетіне майымызды жағып аламыз. Майымыз қамырдың барлық бетіне түгелдей жағылғаны дұрыс. Енді осылай шетінен бастап қамырды тартып ораймыз. Арасында ауа қалып қалмау керек. Сонда біздің қамырымыздың қатпары әдемі шығады. Бір жаймамыз дайын. Енді екінші қамырды да тура осылай жайып аламыз. Тура солай майымызды жағамыз. Және дайын болған жаңағы орамамызды ішіне салып қайта ораймыз. Енді осындай орама етіп орап, бір целлофанға салып, тоңазтқышқа, морозильникке саламыз. Салмасы үшін 250 грамм ет және пияз қажет. Біраз қасық тұз салып, қара бұрыш сеуіп, жақсылап араластырып аламыз. Бұл салма бізде осындай бір орамаға жетеді. Бір орамасы жаңағы морозильникте тұра берсе болады. Енді біз жаңағыдай қамырымызды кесіп, осындай кішкене қамыр жаямыз. Яғни қатпары бетінде тұру керек. Осындай самса жасаймыз.
көрүп тургандарыңыздай катпар көрүнүп тур. Бир аз касык салма салып, ушундай адеми самсалар жейбиз. Естериңизде болсун, катпар көрүнүп турган жагынан жаябыз. Самсаларыбыз дайым болду. Эndi бетин бир сарыбызды аралаштырып, жакшылап жагып, кунжут себебиз. 180 Цельсий градуста 30-40 мүнөттөй пиширебиз. Міне биздин самсамыз дайым болду. Өтө жумшак, катпарлы, дәмдүү. Міндетті түрде көрүңүз.